Рудный құрамасы Қостанай облысы. Зинни етік ақ көйдіңдер ма? Біз әлі аған жоқпыз. Қалың әскемен кроссовка киіп жүрік қой. Кеңі іш жеріп ертең жазда киямай қаласың ғана. Біз мынау телевизорда эфирде жүргесін жұрттың бәрі ойлайды, мыналарын жағдайы кетіп қалған. Өте бай адамдар деп. Пақыр кедейсің ғой. Жұтырсың ғой. Осы ойынның өзіне әрең келдікше. Шіркін Томас Мюллер білмейді ғой, өзінің 85-ші минутта салған голы бізді жартылай финалға әкеп тастаған. Командада кредит алмаған Дулат қана. Значит, біз тағы бірақ ойынға келе аламыз. Йо, жігіттер, қарыз болып кеттік қой. Итке сүйек қарызсың қой. Алдыңғы айдың төрті берем деп лақтырып кеттік қой. Біз қарыз алған кезде магазиндегі дәптердің екі бетін толтырып жібересің қой. Қарыз алатын адам деп телефонның контактісін ақтарып кетесің қой. Біреу қарызын сұрап звондаған кезде алмай қойып бір күн сторис аламай жүресің ғой. Мен қарызымнан құтылсам коллекторлар жұмыссыз қалып кететін шығар. Кредит алудан мастерсің ғой. Доходқа ұялмай 200 мың жазып қоясың. Видео фиксацияны фук фук көзің жұмасың жымиясың өтіп кетесің ғой. Қарыз алып отқан адам жымитып қояды ғой. Біз осы жартылай финалдағы жалғыз медалист командамыз. Сондықтан да бүгінгі ойында қалай да болмасын финалға өту керек. Қош финал. Бәрі сойқа кетіп отыр. Пробка ғой қаз. Час пик қой. Пробка болса опытный таксистер ұқсап өтіп кетейік та. Двордың арасымен өтіп кетейік та. Скорыйдың артына түсіп алып, ана күріш жуған кезде, суын төккен кезде саусақтың арасынан өтіп кететін күріштер ұқсап өтіп кетейік та. Үйтіп қиналып жүргенше арамдықпен өтейік. Арам болайық та. Басқа командалардың микрофондарын өшіріп, реквизиттерін ұрлап, бір-екеуін пышақтап, жұманың қыздарын бомбамен жарып жіберейік. Или ол терроризм болып кете ма. Көрдіңіздер ма? Өзінің бас пайдасын ойлап тұрған пиғылы арам адамдарымыз ғой. Пиғылы арам балдарымыз ғой, қалай түсіндірсем екен? Асықпай түсіндір. Бәрі түсінсін. Пиғылы арам балдар болады ғой, біреудің Каспийдегі бонусын өзіне идеяны сағып сап алатын. Түнде терезеден қарап тұрған кезде қарсы домдағы свет жанып, ішінде біреулер жүрсе, бір-екі движение басталып кетеді ме екен деп аңдып тұратын. Қыздардың сумкасын ақтарып давлениесін көтеріп жіберетін. 1+1 деген акцияға аяқ киім алғысы келіп жүрген жолдас баласын ертіп баратын. Автобусқа контролер кірмейінше проезд төлемейтін. Самсаханы ашқан кезде басында етін толтырып салып, клиент жинап алғасын азайтып жіберетін. Жерде кетіп баратқан құмырсқаның үстіне түкіретін. Жігіттер, бізде екі таңдау бар. Біз ортада қалып қойдық. Конкретно танымамыз, бірақ жұлдыз емеспіз. Көшеде біреулер көріп, мынаны қайдан көрдім ей деп өтіп кетеді. Официант болып істейін десең танымалсың. Істемейін десең қарыз өлтіріп баратыр да. Базардан киім алуға намыстанасың. Торговый центрден каспиретке аласың да? Сендер шүкір етсеңдер. Сендерді бүкіл вахтовиктер таниды ғой. Индрайвердің таксистері,
Oppo, Xiaomi деген телефондар тек сендерді көреді ғой. Мысалы, мен өзім жеке басым қа общий баняға түсуден қалдым. Е, бауырым кіндіктен жоғарасайшы деген фотолар көбейіп кетті ғой. Пардың өзіне Слёхкин парам деген шапкіні басып киіп, ачкимен отырам ғой. Көрдіңіздер ма, осындай ыңғайсыз сәттерге түсіп қала беретін, осындай маңызды ойында ыңғайсыз сәттерге қалып кете беретін, ыңғайсыз сәттерге қалып кете беретін, осындай маңызды ойында ыңғайсыз сәттерге қалып кете беретін, ыңғайсыз балаларымызға ыңғайсыз сәттерге қалып кете беретін. Зор қатыстың ғой, пасты қисық беріп жердің ғой, деймі? Сен оянып кеттің ба? Иә. Көкемнің будильнигі шырылдап кетті. Сен еш нәрсе тықпайсың ба? Өзім ыңғайсызданып тұрмын. Осындай кез келген жерде ыңғайсыз жағдайларға қап кете беретін адамдарымызға қалай түсіндірсем екен? Тез түсіндірші өз. Кез келген жерде ыңғайсыз жағдайға қап кете беретін адамдарымызға помидордың қабығы таңдайына тұрып қалатын. Нәскиді стиральныйға домалақтап та жіберетін. Аза тұту күні вайн сақ боятын. Туалетте темек шегіп отқан кезде батян кеп қалып өтірік қағаз өртеп кететін. Балдармен футболға барған кезде бір-біріне сеніп шампунь апармай қайтарда қара суға жұмып қайтатын. Ой, тәте, осы бала айрат деп тамада жалдап берген кезде тойын шертіп жіберетін. Бокстан әлем чемпионатының финалына жеңілген адам қолын көтеріп қоятын. Е, береке, бұнымен не дегің келіп тұр? Сен атыңнан кредит алып финалға келгің келіп тұр. Халық біздің өмірлік әзілдерімізден өздерін көреді. Халық финалда да өзін көргісі келеді. Сары жасыл қызыл көк түсті рудный дамс. Қара кет адам, сақ қара лент адам. Сайт районға дос, мағайындарға дос. Дамашкин айыр жіберетін адам сап шықтық па? Дәл солай болғалы тұр. Сендер айтушы едіңдер ғой, сендерге бір жақсы көрініс керек деп таптық қой. Жазып алып келдік қой. Бүге шүгесіне дейін айырайын деп тұрық. Көріністе не айтқымыз келген басында бірден айтып кете салайық. Әйтпесе арасында жасырын отсылқылар өте көп. Байқамай қалуларыңыз мүмкін. Көріністің ортасын жаймен қарасаңыздар, масондық белгілер қазақи белгілерден таяқ жеп отқан байқауға болады. Бұл көрініс Жайдарманға жаңа дем алып келеді. Жайдарман тарихындағы топ бір көрініс болады. Топ екі осы көрініске реакция болады. Қоғамның көкей тесті мәселелері қозғалады. Бұл көрініске төрт қойған адам ұрпақ тәрбиесіне алаңдамайтын болып есептеледі. Ендіше назар аудар, қарабаңдар. Нағыз көрініс осындай болады. Бұндай жоғары деңгейдегі көріністі төменде хабарлауға дәтім шыдамады. Бұл көрініс 7-ші арнаның акциясын 7 есеге қымбаттатайын деп тұр. Бұл көріністің универсалдылығы сонша MTV-дан да, асыл арнадан да көрсетуге болады. Бұл көріністі түнгі сағат 2-де қонақ үйде көрген адам тәубесіне келіп, қарындасым үйіне бара бер деп айтады. Роза Рымбаеваның өзі, міне, мына балдардікі нағыз еңбек дейді. Көріністің соңында Бекболат Тілеухан еңіреп тұрып жылайды. Қоғамға
Шындық айтатын ақындар керек болмай қалады. Осы көріністі ойнап болғаннан соң, осы көрініс жеті қазынан қатарына кіреді деп отырмыз. Мысалы, қазір мылтық керек емес. Оған лицензия керек, проблемасы көп, атсай салайық. Болды, дайынсыңдар ма? Онда мен дәрет алып келейін, терлеп кеттім. Бұны да түсініңіздер. Әлемде болмаған ұлы көрініске жауапкершілікпен қарап тұр. Достар, бұл тарихи сәт. Осы бос уақытты пайдалана отыра, көріністің қоғамға пайдасын айта кететін болсам, бұл көріністі көрген маңғыстаулық жылқылар семіреді. Көтере алмай жүрген келіндер көтереді. Рухани жаңғырудың авторы осы ғой менің айтамай жүргенім деп шырылдайды. Көріністің соңында ковидтің емі айтылады. Және де тауық бірінші пайда болды ма, жұмыртқа бірінші пайда болды ма деген мәңгілік сұрақтың точкасы қойылады. Болды, бастайықшы. Ойын? Светабик, қалай түсінбейсің? Бұл әлемдік деңгейдегі көрініс болған соң, бұның бірде-бір элементіне қате кетпеуі тиіс. Ойын дегенде свет столға түсу керек. Бұл көріністің өте сауатты жазылғаны соншалықты, басынан аяғына дейін қарасаңызда, аяғынан басына дейін қарасаңызда қазақ деген жазу шығады. Осы көріністен соң Рудный әлемнің рухани астанасына айналады. Мексика мен Чили бағытындағы самолеттердің орындығының артындағы кішкентай теледидарда осы көрініс үздіксіз қосылып тұрады. Әлемде влажный салфетка деген мүлде болмайды. А? Неге? Көрініс көріп бол, содан соң түсінесің. Мынау бар көрініс па, жоқ көрініс па өзі? Тоқтаңдаршы жігіттер, мен дайын емес сияқтымын әлі. Бұл көріністен кейін біздің өміріміз қалай өзгеретін білесіңдер ма? Біз әлемдік деңгейде сұраныста боламыз. Илон Маск Марсқа емес Рудныйға ұшуды армандайды. Сен береке үйде жатасың, есікті біреу келіп қағат, ашсаң Димаш Құдайбергенов. Не болды деп сұрасаң, сен Жигичан шақырып жатыр дейді. Береке, егер сен бұл көріністің авторы екеніңді білсе, сені Америкаға алып кетіп, миыңды лабораторияда зерттейді. Мен өз орнымды номері екінші қатысушыға берем. Осы жерде жасын атсылқылар кетеді, байқап отырыңыздар. Айдап көрші, 91-ші жылғы, бірақ хазяйын айдаған. Газ, бензин, уран, мұнай бәрі бар. Арттағы прицеп российский учетта. Негізі біздікі. Ондай прицептер көп бізде. Пока что доверенностьпен айдайсың. Страховка өзімде болады. Тоқташ, кальмар не болып кетті жаңа? Кальмар ойнап отырық қой. Ақша үшін ойын ойнап өлмей ақ қой. Осы жерде тағы бір атсыл кетеді, байқап отырыңыздар. Ақшаның бәрін бөліп қойдым. Қадағалап отсаң болды. Номері екінші ойыншы. Алаңға. Болды, осы жерге дейін көрсетеміз. Хал, ұш жоқ бұл қалды.